қазіргі таңда барлық әскери бөлімдер видеокамералар қамтылған. Бірақ мұнда бірнеше мәселе бар. Біріншісі, бұл видеокамералар аналитикасыз жасап жатыр. Яғни, болып жатқан суретті экранға жібереді, болды, одан басқа ешқандай аналитика жоқ. Біз қазір ақпараттық жүйені енгізу барысындамыз, процесіндеміз. Жаңағы видеокамералардан ақылды видеокамералар жасаймыз жатырмыз. Бұнда искусственный интеллекттің элементтері бар. Яғни, кім әскери бөлімге кірді, қашан кірді, кім шықты, қазіргі таңда қанша адам бар, қанша адам, бірнеше адам топ жинау болса, ол жаңағы сигнал бере алатындай. Бұдан бөлек, егер жаңағы жауапты адамдар өзінің орнын тастап кететін болса, жаңағы сигнал бере алатындай.